Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей. Батыс Қазақстанда көктайғақтың кесірінен жүк көліктері жолдан шығып қалып жатыр. Әлеуметтік желіде жолаушылар бейне жазба таратуды. Демалыс күндері өңірде қалың қардың соңы жаңбырға ұласты. Түнде аяз болып, жол көк мұзға айналды. Осылайша ауа райының күрт құбылуына орай барлық жол жабылды. Жолға шықпау туралы ескерту жіберілді, алайда хабарламаға құлақ аспаған тұрғындар қар құрсауында қалып қойып жатыр. Екі күнде жолда қалған 7 көліктен 23 адам құтқарылды. Австрияда таудан қар көшіп, германиялық 3 шаңғышы қаза тапты, тағы біреу жоғалып кеткен. Қазір Лек деген қысқы курорт маңында ізім ғайым кеткен 28 жастағы адам іздестіріліп жатыр. Олары қардан төнген қауіп алдын ала ескертілсе де, шаңғымен серуендеуге шыққан. Австрияның Альпы тауына өткен аптада қар өте көп түсті. Сондықтан бұл аймақта жолдар жабылып, қауіп деңгейі 5-ші санатқа көтеріліп отыр. Қытайдың солтүстік батысында көмір шахтасының төбесі құлап, 21 адам қаза тапты. Оқиға Шэньси провинциясында болған. Соңғы мәліметке қарағанда 66 жұмысшы құтқарылған. Ал жер астында қалып қойған 21 адамның мерт болғаны ресми түрде расталып отыр. Апатқа не себеп болғаны әзірге белгісіз. Осы трагедиядан кейін аймақтағы қауіпті деген көмір кеніштерінде тексеріс жүргізілетіні мәлім болды. Сербия астанасы Белградта үкіметке қарсы шеру өтіп, оған мыңдаған адам қатысты. Манифестацияның басталғанына 6-шы аптаға ұласып отыр. Демонстранттар әділ сайлау өткізуді, баспасөзге еркіндік беруді, кейбір ақпарат құралдары басшыларының отставкаға кетуін талап етіп отыр. Бұл акция 1990-ның 8-ден бері жалғасып келеді. Және де ол елдің өзге қалаларына тараған. Сербия президенті Александр Вучич халықты тыңдауға дайын екенін мәлімдеді. Сонымен қатар ол аталған проблемаларды шешуге әзір екенін атап өтті. АЛ-ақш президенті Дональд Трамп Түркия экономикасын теңселілетінін ескертті. Ол мұндай қадамға түрік әскері Сириядағы күрт отрядтарын Америка контингенті шыққаннан кейін шабуылдаған жағдайда бармақ. Сонымен қатар ағы башысы күрттерді арандатушылықтың алшақ болуды шақырды. Айта кетейін, күрт жасақтары Араб Республикасында Пентагон жауынгерлерімен бірлесіп, Даиш тобымен соғысқаны белгілі. Алайда Анкара сириялық күрттерді Түркияда террористік ұйым саналатын Күрдістан жұмысшы партиясының жалғасы деп есептейді. Шымкент қаласында мүмкіндігі шектеулі 50 азамат қысқа мерзімді кәсіптік оқыту курсын тәмамдап, мамандық алып шықты. Олар тігінші, ағаш ұстасы, маникюр шебері, кассир, оператор сияқты нарықта сұранысқа ие мамандықтар бойынша білім алды. Енді бұл азаматтар осы білімді пайдаланып, әрі қарай өздеріне ыңғайлы жұмыс табуына мүмкіндік тауып отыр. Жалпы өткен жылы 2000-ға жуық азамат қысқа мерзім ішінде кәсіптік білім алып шыққан. Оның 83 мүмкіндігі шектеулі азамат, бүгінде солардың 70%-дан астамы ебі мен қалауына қарай тұрақты жұмыс істеп жүр. Компьютерді курс сабақ беруге жұмысқа тұрдым өзім, жұмыс қалды. Курс кезінде Word, Excel, 1С программасы және Photoshop, сайтпен қалай жұмыс жасайтындары, таргетинг, реклама салу. Қазіргі алдағы уақытта осы компьютердің дамыған заман келеатыр. Петропавлда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында офтальмологиялық диагностика орталығы ашылды. Пайдалануға берілген ғимараттың жалпы аумағы 2000 шаршы метр. Салынған инвестиция 550 миллион теңгеден артық. Орталықта тәулік бойы консультативтік диагностикалық және диспансерлік көмек көрсетіледі. Мемлекеттік тапсырыс негізінде тегін көмекпен қоса коммерциялық қызмет түрлері де бар. Қажет ететін операцияларды алу үшін басқа мемлекеттерге немесе басқа қалаларға барып тұрушы еді. Енді осы орталық қашылуымен еш жерге бармай, Петропавл қаласында қажет ететін операцияларды алатын болады. Көп операциялар мемлекеттік тапсырыс арқылы тегін берілетін болады. Биыл біз медициналық жабдықтарды алу үшін, оборудованиені алу үшін 3 есе қаражатты көп бөлдік.
Ақылы бөлімде оқып жүрген 275 ақмолалық студент тегін білім алатын болды. Оларға облыс әкімінің атаулы шәкіртақысы тағайындалды. Өңірге аса қажет мамандықтар игеріп жатқан студенттер, ата-анасынан айырылған және аз қамтылған отбасының балалары, ғылым мен спортта жетістікке жеткен белсенді жастар тегін білім алу мүмкіндігіне ие болды. Шәкіртақы бір жылға берілді, бірақ студенттер мемлекет есебінен тегін білім алуға лайық екендіктерін дәлелдей алады. Гранттар жоғары білім алып жатқандарға ғана қарастырылған. Осы шәкіртақы 2011 жылдан бері беріліп келеді. Бүгінге дейін барлығы 1000-нан астам студентке бөлінген. 343 өтінім түсті. Солардың ішінен 275 студентке шәкіртақы берілді. Жалпы соммасы, бөлінген соммасы 106 миллион құрады. Сомма түгел пайдаланып, студенттерге траншпен таратылды. Стипендияны тағайындау кезде комиссия құрылып, сол комиссия арқылы шешеміз кімге беруге. Биыл Қостанай облысында пилоттық негізде енгізілген ақылды ферма жобасы өндірістегі экономикалық өсімді қамтамасыз етті. Бүгінде қостанайлық шаруалар ірі қараның жай-күйін онлайн режимде бақылай алады. Арнайы компьютерленген қондырғы сиырдың сүттілігін арттырумен қатар мал басының жылдам көбеюіне де ықпал етеді. Мысалы, бұрын орташа есеппен 100 сиырдың соңына 67 бұзау еретін болса, енді бұл көрсеткіш 100-ге дейін жеткен. Жалпы 2022 жылға дейін өңірде дәлме-дәл егіншілік жүргізетін 5 цифрлық 6 смарт ферма ашу көзделіп отыр. Қостанай мемлекеттік университетінің базасында цифрлық хаб парасат өз жұмысын бастады. Бұл жерде біз жаңа фермерлерді мына оқыту сыныптарында жаңа технологияларға үйрету және тәжірибелік алаңдарда жаңа оқу жаңа технологияларға үйретумен айналысатын боламыз. Қазақ тілді авторлардың еңбектері Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылады. Бүгін осы игі бастама аясында аудармашылар мен авторлар Астана төрінде бас қосып, алда атқарылар жұмыс бойынша пікір алмасты. Осы іске қатысы бар Ұлыбритания, Испания, Франция, Ресей және Қытай аудармашылары мен әдебиетшілері келген. Ілкімді іс рухани жаңғыру бағдарламасының бағыттарының бірі. Жоба барысында тәуелсіздік жылдары жарық көрген әдебиет пен мәдениет, музыка мен бейнелеу өнері, театр және кино саласындағы жетістіктерді әлемге таныту жоспарланған. Аударма шыққаннан кейін аудармашының көңілінде де күпті осын дұрыс түсіне алдым ба, дұрыс жеткізе алдым ба деген сұрақтары бар. Соның барлығын осы алдағы 2-3 күнді пайдаланып, авторлардың барлығын жинап, аудармашыларды осында алып келіп, жеке-жеке кездесулер жасап жатырмыз. Бұның барлығының артында тұрған негізгі мақсаты аударманы мейлінше жетік, мейлінше сапалы етіп дайындау. Айтып үлгергеніміз осы болды, енді сағат 5-те жаңалық күтіңіздер.